Менің арманым баяғыда. Еркебұлан, ә? Еркебұлан. Ал енді, Еркебұлан айналайын, қадамың құтты болсын. Бұл бірлік бар жерде тірлік бар дейді. Енді еңбек, еңбек бәрін жеңбек деп. Енді ол еңбек деген нәрсе, тіршілік деген, ол адам баласы дүниеге келгеннен кейін ол еңбексіз еш нәрсе болмайды. Соның бәрі адам баласының өзінің адамгершілігіменен, инабаттылығыменен, тазалығыменен. Адам өтірік айтпаса, біреуге қиянат жасамаса, енді содан артық үлкен адамгершілік жоқ деп ойлаймын. Енді мына қадам құтты болсын, берекелі болсын, мерекелі болсын істеп жатқан кәсіптерің. Кәсіп нәсіп дейді ғой. Енді кәсіпсіз ол дүние өткен заманда, өткен ғасырларда да қиын болған. Енді қазір қайткенменен қазір бәрі бар істеймін деген адамға дүниеде. Енді анаң да келіп отыр екен. Барлықтарыңа, осы азаматтарға, бастап жатқан бастаушы, Алла Тағала жолдарың ашылып, жұмыстарың табысты болсын, дендерің сау болсын, амандық берсін, тазалық берсін сендерге Алла, жүректерің Көне иман тамағын, берсін. Көне тамағы. Қазақтың мына көне тамағын өркендетіп отыр екенсіңдер. Өркендерің өссін, ары қарай енді жалғастыра беріңдер. Тамақтарың жақсы, дәмді, бүгінгі көңілімізден шықты. Енді бір ақ күнде бұл коммунизм болмайды деген, бір ақ күн жемейсің. Ары қарай жақсылап жалғастырып, өркендетіп отыратын. Өркендерің өссін, аман есен болыңдар, жұмыстарың табысты болсын, дендерің сау болсын. Рахмет, Алла разы болсын. Алла.